Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. Иран сыртқы істер министрлігінің басшысы Аббас Аракчи Газа секторы мен Ливанда бейбітшілік орнайды деп үміттенеді. Бұл туралы ФА ақпараттық агенттігі хабарлайды. Саясаткер Иран, Израиль, Хамас ұйымы және Хизбулла арасындағы қақтығыстарды бейбіт жолмен шешуді жақындататынын атап өтті. Сонымен бірге Аббас Аракчи таяу шығыста шиеленіс күшейсе, Тегеран кез келген жағдайға дайын екенін жеткізді. Бұған дейін Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху Яхия Синвардың өлімінен кейін Хамас ұйымы Газа секторында бұдан былай билік жүргізбейді деп мәлімдеген болатын.